Бүгін бірлік күніне орай сынып сағаты болып өтті. Сынып сағатын Исабекова Шолпан құттықтау сөзбен ашты. Армысыздар, екінші Ә сыныбының талапты да талантты, білімді де өнерлі, алғыр да зерек оқушылары. Мен сендерді 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймын. Балалар, бұл мереке бұрын, яғни біз сендердей болған кезде еңбекшілер күні деп аталды. Бұл мереке Балалар мереке туралы ақпарат алып, достық, бірлік туралы мақал-мәтелдердің жалғасын тауып, өз білімдерін ортаға салды. Сынып сағатын Болат Абдулла өзінің отбасымен бейбіт өмір болсын әлемде әнімен жалғастырды. Бейбітшілік адамзаттың арман ойы, ақ тілегі, жер бетінде бұзылмасын. Тыныштығы мәңгі, тыныштығы мәңгі, тыныштығы мәңгі, мәңгі жүрегім. Бейбітшілігі көкте халықта, бейбіт күнің нұрын көксетілгенде, бақыт болсын мәңгі ұшсын көлікке, бейбіт күнің болсын, болсын әлемде. Бақыт болсын мәңгі ұшсын жарықта, бейбіт күнің болсын, болсын әлемде. Расында да ең бастысы елімізде тыныштық болсын.